Шығыс Қазақстан облысы алдағы жылыту маусымына дайындықты бастап кетті. Қазандықтар мен жылу су құбырларын жөндеуге 20 миллиард 800 миллион теңге бөлінеді. Бұл қаржыға ірі 3 және 201 шағын қазандық пен 57 шақырымға жуық жылу құбыры жөнделеді. Әсіресе алыс ауылдардағы әлеуметтік нысандардың қысқа дайындығы ерекше бақылауда болады. Сондай-ақ әр ауылды дамыту бойынша нақты жобалар жасалады. Бұл туралы облыс әкімі аймақтағы барлық деңгейдегі әкімдерді жинап кеңес өткізді. Ауыл әкімдері өздері басқаратын округтегі талай жылдан бері шешілмей келе жатқан кейбір мәселелер бойынша ұсыныстарын жеткізді. Әсіресе шекаралық ауылдардағы инфрақұрылымды дамытуға басымдық беріледі. Төсқайын ауылдық округына 5 елді мекен кіріп тұр. Бізде қазір ұял байланыс өте нашар 2 ауылда бар, Төсқайын мен Нұрқайқа, қалған ауылдарда жоқ. Енді қазір соған Starlink ұялы байланысты әр мектепке, бізде 3 мектеп бар, әр мектепке қойылады. 25-ші жылы уже бәр ауылдарға оптика волоконный связь тартылады деп жоспарлап отырмыз.